Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданы Шалғын ауылының оқушылары үшін алғашқы қоңырау биылғы оқу жылында да мәдениет үйінде соғылатын болды. Мердігер мекеме жаңа мектепті 2024 жылы тапсыруды жоспарлап қойған. Арада 5 ай уақыт бар. Алайда құрылысшылар мәслихат депутаттарының күмәнін сейілте алмаған сыңайлы. Халық қалаулары бір айдан кейін құрылыс басына қайта ат басын бұрамыз деп отыр. Өткен жылдың наурыз айында Шилі өзені қарнасынан тасып, Шалғын ауылында 25 тұрғын үй мен елді мекендегі жалғыз мектеп су астында қалған еді. Бүгінде Қараша халық жаңадан салынған баспанасына қайта қоныстанып, ауыл тіршілігі жалғасты. Бірақ ауыл балаларын біліммен, тұрғындарын еңбекпен қамтып отырған мектептің жайы толғандырады. Ауыл іргесінен 60 орындық шағын жинақты мектептің құрылысы басталып, ол сақалды құрылысқа айнала жаздады. Бүгінде жосықсыз деп танылған мердігерді екінші компания алмастырған. Ол бұрын басқа компания болды, сосын бейді зануалы нетіп жанағы нетіп бізге берді. Біз июньден 25-ден бастып, біз келдік, бір ай болды сізген бізге. Облыстық мәслихатқа Шалғындағы мектеп құрылысымен ондағы олқылықтар жақсы таныс. Білім ордасының қабырғасы ғана қаланған, төбе жабындысын қоспағанда ішкі әктеу жұмыстарымен ауланы абаттандыру шаралары бар. Ал ондай жұмыстарға жауын шашында ауа райы мүмкіндік бермеуі мүмкін. Мердігер жұмысшылар санын арттырып, бірінші қаңтарда тапсырамын деп уәде беріп отыр. Мәслихат депутаттары жұмысшы күшіне сенген мердігердің әрекетіне күмәнмен қарайтынын жасырмады. Жұмыс қарқынымен жаңа таныстық. Әрине, біздің көңілімізге толмайды. Бұл жұмысты біз жаңа ғана осы мердігердің өзіне тапсырма беріп кеттік. Амандық болса бір айдан соң тағы да келіп осы жерге тексеретін боламыз. Жоспар бойынша, жоба бойынша бұлар 31 желтоқсан, яғни 1 қаңтарда бітіру керек. Яғни балдарды толық біз қамтуымыз керек. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Шалғайдағы елді мекен тұрғындарының жан айқайын алғашқы күннен бастап тыңдап келеді. Әсіресе халық қалауларын жаңа баспаналар салу кезіндегі құрылыс қарқыны мен сапасы алаңдатты. Ақжолдық депутат Ержан Хасанов мектеп құрылысына қатысты ол қылықтарды жою мақсатында қолдау шараларын жалғастыратынын жеткізді. Шалғын ауылын бәрі біледі, республика бойынша. Бұл былтыр суға кеткен ауыл, мектебі мында тұрған, өзіңіз көріп тұрған үйлердің бәрі. Енді бұлар үйлер былтыр жылға қарсаңында берілді. Негізі бұлай Алла қоса әйтеуір шүкір, халқы бәрі мәз. Жаңа газ ішінде бар, өте керемет. Қазіргі нысанда, қазіргі талаптармен жасалған нысаналар мына бәрі. Бұл Шалғын ауылын және біздер қатаң бақылауда алып отырмыз өзімізде. Бұл алдында да кетіп кеттік, мына үйлер салынып жатқан кезде де. Мына суға кетіп, мына селдің өзі тұрған кезде де кетіп кеттік. Сондықтан енді бұл жаңа мердігердің жұмысымен танысып отырмыз алдын ала тағы да. Енді ол ескертілді, ақшасы бәрі бөлініп тұр бұл мектептің. Кезекті оқу жылының басталуына бір айдан аз уақыт қалды. Жаңа мектептің құрылысы мерзімінен кешігуіне байланысты шалғындық балалар мәдениет үйінде оқуды жалғастыра береді. Қоскөл ауылының әкімі Әділет Мұсағалиевтің айтуынша, жаңа оқу жылында 40-тан астам баланың білім алуы күтілуде. Патрианаттық тәрбие және ауылға көп балалы отбасылардың көшіп келуі есебінен бала саны толығып отыр. Айта кетсек, Шалғын ауылында таза ауыз су құбырын тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Облыстық мәслихат депутаттары бір айдан кейінгі нәтижені бағалау сапарында ауыз су мәселесінен сырт айналып өтпейтін болады. Айым Сүлейменова, Нұрлан Қонашев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.